Жүр. Алып кетейін. Нең бар? Нөмір жетонын көріп ал. 0092 11 ма? Түсіріп аламыз. Н 322 КП. Задний номер. Патрульдік нөмірі. Жоқ, болды, түсіріп алдым ғой. Салам ғой міне. Е, бер соткасын. Мен тексереді. Қандай құқың бар сенің? Е, братан, сен құқың бар ма? Бергі беттен арғы беттегі машина тоқтатуға? Алып кетейін сотканы. Я соткасын алып қойып тұр ғой, мына жеке мүлігін алып қойып тұр. Соткасын алып қойып тұр ғой. Не отыр? Жоқ, арғы беттен нақ тоқтатады ал. Алып кетейін. Асығып бара жатыр. Кімсің сен маған бері кел дейтін? Жоқ, сен кімсің? Мен кәдімгі Қазақстан азаматымын. Жоқ. Ана соткасын алып қойды, ана соткасын алып қойды. Менің братан соткасын алып қойды. Е, 102-ге звондаса, 102-ге звонда. Е, бетін алмау керек қой, бірақ. Түсіргенге жауап бересің ба? Жауап беремін мен. Жеке менің құқығым. Сен біз түсіре алмайсың ғой. Мен сенің бетіңді түсіріп жатқан жоқпын, братан. Тексер ертең, әңгіме жоқ. Ананы қарасай міне. Шақыр, шақыр. Шақыр міне. Қара, угрожать етіп жатыр. Звонда, звонда. 102-ге звондаса, 102-ге звонда. Алып кетейін, ей. Соткасын алып қойды, міне бермей жатыр. Гаишниктер, Қызылорданың гаишниктері осындай. Алып кетейін соткаңды. Е, соткаңды берсін да. Не отыр? Не отыр? Соткаңды берсін. Не соткаңды алып қойып жатыр? Қолыңда тұр ғой. Е, шақыр, ей. Не шақырады? Шақыр. Ей, 102-ге звондаса, 102-ге звонда. Ей, алып берсін да соткаңды. Шақыр, шақыр. Братан, бәрібір сенің құқың жоқ арғы беттегі машинаны тоқтатуға конкретно. Мен тоқтатқан жоқпын. Е, тоқта. Ей, жезлмен мен түсіріп келе жатырмын алдымнан. Жезлмен указание көрсеткенін көріп келе жатырмын, братан, әдейі. Я соткасын бер қолындағы. Е, алып кетейін соткаңды. Я соткасын берсей қолындағы. Е, звондашы. Е, жүрме, тоқта. Соткасын бер ана қолындағы. ей, не отыр? Е, братан, қолындағы соткасын берсін да болды. Мен түсірдім. Не алады мен соткаңды? Жоқ, не неге түсіріп жатыр? Не үшін түсірдің сен? Жай түсірдім. Жайдан жай, мына түсірсің. Е, не болды түсірдім? Сендер құқықпыз ба не? Е, жоқ, мына бет нақ тоқтат. А, тоқта, братан, менде Ол екі жақ жол. Е, мына адам өтті ғой. Е, мына бетте отқандай жол сен мына жақта Е, мен бір- Братан, сен тоқтата алмайсың. Братан, сен тоқтата алмайсың арғы беттегіні. Мен сұрайтын. Е, алып кет, алып кет. Мен сені тоқтаттым ба? Алып кет деймін соткаңды. Қасында жүрсің ғой. Е, братан, обращать ете алады ғой саған конкретно, дұрыс па? Қалай обращать етесің? Кәдімгідей обращать Мен ете де алады Қазақстан саған. азаматымын. Ал сен жұмыстасың қазір. Менің Сен разрешением жұмыстасың, арқылы братан, сен қазір жұмыстасың. Менің разрешением арқылы түсіреді. Братан, сен жұмыстасың. Е, мен емес, өзі шығып тұр ғой. Сен соткасын кетсін да кетейік. Кетпейді анау, кіріп тұр ғой. Қалай кетеді? Қолындағы соткасын бер.